рахмет данияр тікелей эфирде таңшолпан бағдарламасы алматы студиясынан арғырай жалғасады құрметті көрермен өткен апта 27 жетінші желтоқсан жұма күні алматы қаласының маңында ұшақ апаты болған өздеріңіз білесіздер сол апатқа ұшыраған ұшақта болған және аман қалған жолаушылардың бірі режиссер хореограф еркін өтепов бүгіміздің студиямызда қонақта қош келдіңіз еркін таңшолпанға енді осы ұшақ апаты жайлы бүкіл ақпарат құралдарында барлығы жазылып та айтылып та жатыр бірақ бүгін біз осы оқиғаның мән жайын толықтай өз аузыңыздан естісек деген ниетпен студиямызға шақырып отырмыз жалпы ұшақ апаты қалай болды қалай орын алды Үм, барша басында әдеттегідей ә, жұмыс барысымен нұрсұлтан қаласына жөнелген жөнеле жатыр едім таңертең ұшаққа отырдым ә, Ө, жаныма келіп ә, таныс режиссер ә, динара деген қыз келіп отырды Ө, үш орындық орын болғансын жанымызда бір бөтен адам болды содан кейін артта бір ең соңғы қатарда екі бос орын болғасын екеуміз ә, сол орынға орын ауыстырды. Ә, орын ауыстырайық деп ә, ең соңғы қатарға барып отырдық сол ғана біздің өміріміз сақтап қалды деп ойлаймыз өйткені ең аман қалғаны сол әуежайдың ой әуе ең соңғы жағы енді менің білуімше ұшақ жалпы ортасынан бөлініп кеткен деседі сіздің бастапқы орныңыз дәл сол бөлінген тұста болған көрінеді иә соған жақын болған 19 он орын болған менің естуімше 14 төртінші мен 15 шы қатардың арасынан бөлініп кетті ә, ең соңғы орындардың бірінде отырдыңыздар өзара әңгіме дүкен құрайық деген ниетпенен иә иә yeah, yeah, жұмыс барысы мен екеніміз әңгімелесі бастадық сондықтан қалай ұша бастағанын бәрін ештеңені сезбей қалдық тіпті назар аудармадыңыздар yeah. оған тек қана ең бастапқы бірінші қалай бірінші соқтығыстан кейін мм түсіне бастадық өйткені әуежай әуе кемесін өте қатты сілки бастады содан кейін әрине екеуміз қауіпсіздік ережесі бойынша ең еңкейіп алдыға өйткені басымызға бірдеңе түседі деп ойлап ы айтып осы әуе кеменің тоқтағанына тілеп отырдық өйткені өте біраз сілкіді тез болған тез болмаған оқиға ол өте біраз болды мүмкін жалпы сол кездегі мүмкін. ұшақтың ішіндегі атмосфера адамдардың жалпы адамдар осы апатты жағдайды қалай қабылдады бұны әрине сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес қой дегенмен сіздің алған әсеріңіз Мен де кей, осы осы күндер бойы есіме түсіргім келді бірақ еш нәрсе есіме келмейді өйткені тек қана өз ойымды ғана естідім тек қана өзің ешбір айқайды естіген жоқпын ешбір ешкімнің сөздерін де естіген жоқпын ыыы әуе өте көп балалар болды олардың да жылағанын естіген жоқпын өйткені біз жаңа динара екеуміз қолымызды ұстап ә, тек қана бір құдайға сыйынып осын тоқтасын тоқтасын деп басқа бір ешнәрсе құлағыма келген жоқ тек қана келіп жаңағы үйге солы дыбыстарды ғана естідік темірдің май суын сол қатты жаман дауыстарды ғана естідік сол кезде ғана басымызды көтеріп жаңа әуежайдың әуе кемесінің жарты жарт жоқ екенін ғана сол, сол кезде көрдік біз Құхы. жалпы бұл жерде менің түсінгенім ә, бүкіл қауіпсіздік шараларын сіздер жасағандықтан да өмірлеріңізге ешқандай қауіп төнген жоқ иә соның да үлесі бар ғой соның да үлесі бар шығар бірақ менің ойымша ең бастысы қорыққанымыз жаңағы әуе кемесінің жарылмағанын тілеп отырдық өйткені бір уақытта мен жаңаы әйнектен қарағанда қарыма, немесе ол жаңағы двигательдің жалыныма жалыны ма соны түсінбедім мен соны көргеннен кейін мен қазір жарылат, қазір жарылады деген ғана оймен отырдым өйткені әуе кемесі жарылса аман қалатын адам аз болып шет. Ә, мүмкін пилот бізді бар, барымызды баршамызды құтқарып алды ма өйткені самолет ортасымен соғылды а жаңағы әуе кемесінің двигательдері соңғы жағында болды да сондықтан барлығымыз жарылыстан аман қалдық ә, Судан содан кейін әрине тез тез тұрып жаңағы борт серіктестері бізге көмектесті жаңағы әуе шығуға қанаты арқылы тез тез жерге түсіп өзімізді өзіміз құтқарып алдық Құхы. енді аман қалдыңыз бір жаратқанның қалауымен денсаулығыңызға ешқандай зияны тиген жоқ па қандай да бір кінәрат жоқ па қазіргі уақытта тексерілдіңіз бе иә кеше қалалық он екінші қалалық емханасына бардық бір сағаттың ішінде толығымен мені тексеріп шықты Жасай рентгенін де жасады барлық мрт сын жасады құдайға шүкір аман қалдым ә, Ө... сол ең соңғы рядтарда отырған адамдардың бәрі ешқандай жарақат алмады өйткені біз далға далаға шыққаннан кейін ыыы ә... жарақат алған адамдарды көрдік әрине ең бастапқыда сен қорыққандықтан жаңаға жаңағы әуе кемесінен алысырақ қаштық барымыз. бірақ жаңа кеменің жанында үлкен ойық болды одан өту де оңай болмады ыыы өйткені қатты керосиннің иісі шығып тұрды қашып жөнелдік бірақ әрине бір үш төрт минуттан кейін өзімізге келгеннен кейін жаңағы әуежайдағы жайдағы, ой ә, әуе кемесіндегі адамдардың ә, ә, көмек сұрағандарын естідік әрине жаңағы жақындауға да қорқасың өйткені жарылады деп ойлайсың бірақ дегенмен қайтадан оралып ыыы ә, ең бастапқыдан балаларды шығаруға тырыстық кішкентай балаларды өйткені жаңа ойықтан сау адамды өту қиын болды өйткеніыы қар сырғанақ сосын жаңа жерде кірпіш бетон қалдықтары көп болды қалған адамдар ол жерден тіпті өте алмады сондықтан соларға көмектесіп ө, ең бірінші көмек келгенше дейін сол барлық жаңағы пассажирлар бір біріне көмектесті жалпы ол жерде болған жолаушылардың барлығы сіз де қатты қорықтыңыз шок алғаныңызды енді атап өтуіміз керек содан айықтыңыз ба ә, үлгермей жатырмыз деген деп айтуға болады өйткені сол оқиға болғаннан кейін мене үш күн өтті ә, күнде әрдайым мен жанымда жанұям достарым ә, бітпейтін телефонның қоңыраулары мен өзіммен өзім өз өзі ойыммен жалғыз әлі қал, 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 қалмадым сондықтан толығымен өз состояниемді түсінбей отырмын негізі жалпы енді сіздің сіз жұмыс бабы бойынша көп ұшаққа мінетін адамдардың бірісіз иә осы жолы сіз өзіңіз жетекшілік ететін райс бишілер тобымен бірге сол ұшаққа мінуіңіз керек еді бірақ жалғыз өзіңіз мінген екенсіз қалай болды бұл ең қорқынышты сол болды мен үшін өйткені әр әрдайым біз жұмыс барысымен коллективпен ұшамыз ол кем дегенде сегіз адам ә, немесе 30 адам болып ұшамыз әрине ол адамдарға бәріне жауап беретін мен осы бірінші рет шығар өмірімізде біз жұмыс барысымен ұшып бара жаттық бірақ біздің қыздар өскемен қаласында болғандықтан концертпен олар сол, сол жақтан ұшты да астанаға мен нұрсұлтанға мен алматы қаласынан жалғыз өзім ұштым құдайға рахмет дегенім сол өйткені егер еще менің коллективімнің адамдары болса ол маған өте қиын түсетін жалпы енді алдағы уақытта ұшаққа міне аласыз ба қалай ә, ол сұрақ өзіме де сұрақ болып тұр ә, дегенмен бір аптадан кейін солай жұмыс барысымен тағы да ұшу керек болады сол кезде көреміз енді бірақ ә, мен ойымша ол қорқыныш болса да оны алып тастау керек өйткені өмір жалғасады әуежаймен ұшу керек болады сондықтан оны көре жатырмыз Құхы. жақсы біз өзіңізге амандық тілейміз бұндай келеңсіздіктер өміріңізде болмасын еңбегіңіз табысты жемісті бола берсін жалпы 2019 жылды ертен қорытындылаймыз аяқтаймыз осы жыл сіз үшін табысты жыл болды деп айта аласыз ба осы жыл әрине өте табысты жыл болды осы оқиғаға қарамастан Ө, жұмыс барысынан да Ө, осы жылы біз әйеліміз екеуміз режиссер ретінде ең бірінші опыт алдық ол бибігүл төлегенованың тоқсан жылдық үлкен концертін нұрсұлтанда жасадық келе жатқан жаңа жылмен әрине барша қазақстандықтарды да құттықтағым отыр осындай апаттар менің ойымша әр адамды бір сәтке тоқтап Ө, өзінің өмірін кішкене сәл басқаша ойлауға келтіреді деп ойлаймын әрине ең өкініштісі қаза тапқан адамдар ә, бірақ дегенмен де өмір жалғасады сондықтан бір сәтке тоқтап өз жанұяларыңызға достарыңызға қалай жақсы көретіндеріңізді айтуға тырысу керек деп ойлаймын бұл сол апат сәтінде өміріңізге қауіп төнген кезде ой түйген дүниеңіз yeah. жақсы өзіңізге амандық тілейміз көп рахмет таңғы уақытыңызды бөліп студиямызға келгеніңіз үшін алғыс білдіреміз сізге рахмет аман болыңыз құрметті көрермен қауым таңшолпан бағдарламасында қонақта болған режиссер хореограф өткен аптада ұшақ апаты болды сол шақта болып аман қалған жолаушылардың бірі еркін өтепов қазір ұлттық арнаның эфирінде шағын жарнамалық топтама одан кейін таңшолпан бағдарламасы елорда төрінен жалғасады